автоблогер Олжас Оқас. Мен ште алайын деп отырмын, қарап бересің ба, брат? Саған көмектесем, брат. Кейде түнгі 3-те суретін қараш, алайын ба дейді. Келіншегім Мәскеудікі, Росучет. Қазақстанда құрастырғанның арқасында 30% маржа біздің елдікі. Өз брендімізді шығара алмаймыз. Бұл утопия. Тұмар тақпайсың да? Жақсы. Страховкасы жоқ. Қазіргі таңда қазақтың қолынан бәрі келеді. Қазақ тілін дамытайық. Жыла тіліне орысша қоспайық. Құрметті достар, бірден фук етіп лайк басыңыз, фук етіп комментарий жазыңыз және барлық достарыңызға таратыңыз. Сіз үшін бір ғана сәт, біз үшін кайф. Қызық лайф. Еліміздегі нөмір бір автоблогер Олжас Оқас. Қатыра-қатыра. Олжас Оқас. Қош келдіңіз, сол жеке қалайсыз? Қош көрдік, өз-өзіме сене алар емеспін, мына жерде болады екен ғой деп өмірімде. Біз керісінше өз-өзімізге сен алмай отырмыз. Шақыру болады екен ғой деп. Иә, иә. Негізінде YouTube-та үнемі көретін сүйікті блогерлеріміздің бірі, әсіресе ерлер қауымынікі, иә? Сондықтан... Неге ерлер қауым? Қыздар да көреді, иә? Негізі олар... Еркеттердің аккаунтынан отырады. Иә, еркеттердің аккаунтынан. Қошеметтеріңіз, Олжас Оқас. Және жасыл диван, кеттік. Қазақлар! Қызық, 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 мәкеленер екенен бірге өте қызық. Шапалақ дұңғу, шапалақ дұңғу. Олжеке, сізге ең көп қойылатын сұрақты ғой. Мен ішіне алайын деп отырмын, қарап бересің ба, брат? Саған көмектесем, братан. Көп қоя ма осындай сұрақты? Көп қояды. 3 миллион, 5 миллион арасында не тиеді, 7 миллион, 10 миллион арасында. Адамның текст жазғанына байланысты іріктеп жауап беруге тырысам. Осындай мәшіне алайын деп жатырмын. Келіп, көріп, өзіңнің кеңесіңді беріп жүр десе, барасың ба сонда кез келген адамға? Өкінішке қарай менің уақытым болмайды көбінесе. Жалпылама жауап беруге тырысам. Кейде түнгі 3-те адамдар суретін жібереді, мысалы Камри 35. Суретін қараш, алайын ба дейді. Қалай мен жауап беруім керек? Оның клапындар кездескен шығар, май ағатын шығар, май жейтін шығар, бензин жейтін шығар, сондықтан ол тұшымды жауап болмайды. Жағдайына қара зертте, диагностика жаса, ұнаса, ала ғой деймін. Жоқ, енді саған деген сенім ғой енді ол. Жоғарғы деңгейде кәсібилігіңнің белгісі ғой, олар сен сурет арқылы барлығын талдап бере ме деп ойлайтын шығар. Енді өйтіп бағалағанына көп рахмет әрине. Бірақ енді логика кішкене жұмыс істеу керек та. Дұрыс айтасыз. Сонда құрметті достар, түнгі 3-те сурет жібермеңіздер. Түнгі 2-де жіберсеңіздер нормально. Иә. Қандай болжас екен? Кім екен? Автоблогер деген не? Көбінесе қыздар қауымынан осындай сұрақ туу мүмкін. Жалпы толығырақ өзіңнің жұмысың туралы айтып өтсең. Қазіргі жұмысым автомобиль саласымен байланысты, жалпы мамандығым журналист. Журналист? Иә. Қазақ ұлттық университетін 2013 жылы тәмамдадым. Қазақ ұлттық университеті! Марат екеуің бір университетте оқыған екенсіңдер. Журфакты оқыдың, иә, журналист факультетін. Дәл солай, аха. Кейін осы журналистика саласының әртүрлі сферасында жұмыс істеп шықтым. О баста газетте істегем, кейін Алматы телеарнасында 5 жыл, Авторадио Қазақстанда. Ол жерде де авто ма? Иә. Проспортс.кз деген ең мықты спорт туралы жазатын сайт бар. Сол жерде редактор болдым. Спортқа да келдім ғой. Спорттан да хабар бар. Спортқа да қатысым бар аздап, бірақ қазір алшақтадым біраз. Нақты сен еркектер аудиториясына жұмыс істейді екенсің ғой. Спорт, мәшіне. Неге бірден енді автоблогингке көшіп кеттің? Яғни оған дейін бір өзіңнің қызығушылығың болдың ба нақты, әлде кездейсоқтық болды ма? Мен бұны сездім. Автоблогинг және автожурналистика түптің түбінде қазақ тілінде біздің ел азаматтарына келетінін білдім, сондықтан өзім бірінші болып барайын деп шештім. Бәрекелді. Тамаша.
Негизи карап отурсаң, мына YouTube-ды карап отурсаң, теледидарды карап отурсаң, көбүнесе энди сол отбасы, ошак касы, жулдуздар, соган катысты материал өтө көп кой, байкадыңыздар го. Ал бирок мындай кәсиби, бир техникалык дүйнөлөргө келген кезде казак тилиндеги, таза казак тилиндеги блоктар, жалпы жобалар аздау да. Сондуктан менин оюмча бул өтө керемет дүйнө. Негизи карап отурсаңыздар, типти бул жобадагы терминдердин өзү түгөлдөй казакча айтылат, э? 99%'a жууга дейк. Жай гана автоблогингке катысы дүйнө эмес, сонун катар казак тилинин жалпы дамуунун, онун техникалык сөздүгүнүн аясынын кеңеюүнө үлкен септигин тийгизетин дүйнө деп ойлойм. Рахмат. Я. Бул Олжас Окас атты баурумуз тек гана көрөрмен эмес, сонун катар контент жасайтын адамдарга үлгү деп ойлойм. Сондуктан казакча жасаңыздар достор. Барлыгы мүмкүн. Казак тилинде кез келген дүйнөнү жасауга болот. Онун барлыгы өзүбүзгө байланыштуу. Бирөөдөн төбөдөн күтүп отурган кажети жок. Барлыгын өзүбүз ак калыпташтырууга болот. Барлыгы өзүбүзгө байланыштуу. Я, урматтуу достор. Казак тилин дамытайык. Желательно орусча коспайык. Вообще коспай. Вообще коспагызды. Негизинде карап отурсаңчы, казактарга казакча контент жасага болот, материал түшүрүүгө болот деп түшүндүрүп айтып отуруудун өзү ят нерсе го. Олжас казакча бирденке түшүрүп экен деп таң калып коммент жазуу да өтө ят нерсе. Бул калыпты жагдай болуу керек жана мындай альтруисттер дейік, қазақ тіліне үлес қосқысы келетін ағартушылар көп болғай деп тілеймін. Дәл өзі. Бірақ дегенмен осындай техникалық тілге келген кезде, техникаға келген кезде абай болу керек дейсің ғой. Мынандай бір келеңсіз бір стереотип бар да, қазақтар техникаға жоқ. Қате түсінік. Қазақтар машина жөндей алмайды. Мен машинем бузулса казак источникке апармайм. Сондай бир стереотип калыпташканда канчалык жок кыламыз. Ол тек гана стереотип, казыркы таңда казактын колунан бәрі келет. Казак еринчек эмес, казак еңбеккор. Барлык техникалык салада өзүбүздүн кара көздөр көп. Иә. Бәрекелді мінекей. Енді біздіге қалғаны осы техникалық саланың терминдерін, сөздіктерін қазақыландырсақ, ақырында барлығы келе береді. Мінекей бастамасы керемет, ары қарай жалғасады деген ойдамын. Тек қана авто емес, ары қарай космос дейікші, тіпті космосқа дейін қазақыланып кетсе керемет болатын еді, иә? Дұрыс қой. Аудиторияң көбінесе ер адамдар ғой, иә? 93%. Барлығы ер адамдар. Ал қыздар? Қыздар 7%. Көбінесе сол. Қыздардың сұрақтары көп ерекшелене ме? Әлде басқаша бола ма? Ер адамдардан көп сұрақ туындамайды. Әшейін қарап отырады. Лайк басады. Так. Солай ма деп. Неге ол мынандай сұрақ қойды? Қай кнопкасын басады ба? Ал негізінде жалпы бұл блок Олжас Оқас емес, Колеса KZ компаниясының штаттық журналисімін. Және бейресми бренд амбассадорымын деп айтуға да болады. Өйткені терең ассоциация бар, көшеде біреумен көрсе. Колеса KZ қалайсын дейді. Олжас Оқас деп танып ататындар бар. Олар енді кішкене материалға тереңдегендер. Менің жеке арнамды көретіндер, қайда, не істеп, қандай тірлік бітіріп жүрген білетіндер. Қазіргі таңда көлік сатып алу тиімді ма, тиімді емес пе? Машина қымбаттап жатыр дейді. Қазір алмай қой, кейін бағасы түседі, сол кезде бір атала аласың деп жатыр. Қалай дұрыс, не істеген дұрыс? Тек қана көлік саласына тірелмеуіміз керек. Қазір нан 200 теңге, сүт 500. Қант одан қызы. Қант таба алмайсың. Ол Камри сияқты. Жақсы Камри. Жұмыртқаң 700 теңге деген сияқты кете береді ғой. Қазір тек қана көлік емес, жылжымайтын мүлік, инвестиция жасау барлығы тиімді. Өйткені біздің қазағымыздың теңгесі құнсыз. Девальвация жалғаса береді, жалғаса береді. Өйткені бізде өндіріс жоқ. Сондықтан қорықпай машина сатып ала беруге болады ақша болса. Иә, кез келген құнды нәрсеге инвестиция жасаған дұрыс қазіргі таңда. Тұр, мінекей керемет кеңес достар. Иә, қорықпай ала беріңіздер, өйткені ол ірі қаржы құю.
Қазақстанда мысалы өндіріс жоқ дейсің ғой енді. Иә, біз енді көбінесе тұтынушы халықпыз ғой негізінде. Өкінішке орай біздің бір миссиямыз жалпы әлемдегі бір посредникті мына жердегі нәрсені алып басқа адамға сату, алып сату болып кетті да. Сондықтан қолдан жасалған, ойымыздан шыққан дүниені қолмен жасап шығаратын ұлтқа айналуымыз керек. Сонда біздің теңгеміз де, жалпы өміріміз де, экономикамыз да көтеріле түседі. Яғни айтатын нәрсе, ол жалпы біздің елдің құндылығы, байлығы ол жердің қойнауында емес. Ол адамның басында. Кетет, біздің басты байлығымыз, құндылығымыз ол мына мидың қойнауында. Рас. Мына мидың, бастың, өзіміздің талантымыздың арқасында бір жақсы, бір әлемге пайдасын тигізетін, әлемде құнды дүние шығарсақ, менің ойымша біз ең үздік, ең дамыған елдердің қатарына кіреміз міндетті түрде. Ал жалпы жаңа өндіріс деген нәрсені бекер қозғаған жоқпын да, бұлай ресми сараптамаларға қараған кезде бізде өндіріс бар. Басқа салаларды қойып қояйық, бірақ бізде авто өндіріс бар деген сыбыс бар дейін ба, не дейін? Авто өндіріс бар бастапқы кезеңдерде. Бүкіл дамыған озық мемлекеттер солай бастаған. Корея қазір Hyundai мен Kia-ның мықты модельдерін шығарып жатыр. Электромобильдерді әлемге паш етуде. Олар кезінде жапониялық модельдердің негізінде өз автомобильдерін құрастыра бастады 70-ші жылдары. Сөйтіп барып келіп 2020 жылы атақты компанияға айналды. Қанша жыл? Бізде де сондай 20 ғасыр. 50 жыл. Иә, бізде де сондай тарих күтіп тұр. Кейбір кісілер айтады, ой, осы өтірік зауыттар не керек, ол жерде тек қана дөңгелегімен жаңағы наклейкісі, жапсырмасын жапсырады да бізге қымбат қып сатады дейді. Олай емес, кез келген өндіріс ол біздің ішкі жалпы өнімге әсер етеді. Тіпті Hyundai мен Kia-ны Қазақстанда құрастырғанның арқасында 30% маржа біздің елдікі. Ол салық, жұмыс орындары, ертең балаларымызға қалатын кәсіп орындар. Жұмыс беру арқылы қанша отбасы нан тауып тамақ жеп отыр. Сондықтан оны жоққа шығаруға болмайды. Қазір біз дөңгелек пен подрамникті қойып, бояп, дәнекерлеп сатып жатырмыз. Кейін локализация артқан соң пластик детальдарын орнатамыз, өзіміз құя бастаймыз, моторларын осы жерде құрастырып орнататын боламыз. Сөйтіп-сөйтіп ол қарқын ала береді. Бірте-бірте осылай дамып, былай қарап тұрсаң, өзіміздің де, құдай қаласа, автокөлігімізді шығаратын деңгейге жетеміз. Маған шетелден машина керек екен деп, бүкіл ақшаны апарып тастау, Грузияға мысалы, біздің елге ешқандай пайдасы жоқ. Қазақ өз долларын, теңге деп айтып жатқан жоқ, долларын шетелге апарып тастады, орнына соғылған машина алды. Ал егер сен Қазақстаннан алсаң, сен жұмыс орындарын қаржыландырдың деген сөз. Одан салық түседі. Сондықтан, құрметті достар, қазақстандық өнімді қолдауымыз тиіс. Мен солай-солай дамаймыз ақырындап. Әрине, әрине. Бірақ енді көбінесе осы жалпы өндірісті сынайтындар өте көп негізінде. Біз сынауға мәстіріміз ғой. Жатып алып диванда. Сынауға мәстіріміз, бірақ өкінішке қарай өз қолымыздан ештеңе келмейді. Сол қатарының ішінде мен де бармын. Мен құрғақ сөз, контент жасау, соны ұялам кейде. Бәлкім өз жұмысын жақсы істейтін шығармын, бірақ бұл өндіріс емес. Қолмен ұстауға болмайды оны. Жоқ, неге өндіріс емес? Менің ойымша бұл андай бір интеллектуалды өндіріс. Мүмкін қолмен ұстауға болмайды. Материалдық тұрғыда қарастырамын. Бұл да сен өзің айтпақшы инвестиция ғой. Рас, бірақ мен нәски өндірсем, елге көбірек пайдасы тиюші еді әлдеқайда. Бірақ нәски өндіріп жүрген адамдар сен сияқты блог түсіре алмайды ғой. Иә, оның үстіне сен тілге, қазақ тіліне үлкен орасан зор пайдасын тигізіп жатсың. Міне, мына жақта жазылып тұр екен. Автокөлікке қатысты кейбір терминдерді қазақ тіліне аударып, қазір ол терминдер қазақ тіліндегі халыққа өтті. Халыққа өтті. Халық пайдаланып жүр сол терминдерді. Яғни ол қалыпқа айналып кетті ғой сонда, иә? Сенің блогтарыңда қолданатын сөздерің, иә? Рас, иә. Шанақ, аспа, сол сияқты көптеген терминдерді халық ауызекі тілде қолдана бастады. Ең маңызды тіл ол ауызекі тіл. Өмірде қолданатын сөздер, иә. Тұрмыста қолданады, иә?
Bizde sözlük bar ko endi. Техникалык терминология. Техникалык терминология бар. Баягыда жазылган. Я, ол жерде жалпы осы автомобиль индустриясына катысты терминдер бар ма? Өтө көп, мен колданып жатырмын. Аха, ал сенин мисалы өзүң. Маган дейин эч ким колданбаган сыякты. Ашып калсаң шаң-шаң ба. Жалгыз өзү. Я. Мен көп нерсени аударган жокмун, сол жактан алдым. Жана аударылмайтын сөздөр бар. Редуктор, трансмиссия, кардан он аударудун кажети жок деп ойлойм. Колодка. Колодка не деп айтайык анда? Колодка не деп айтайык? Колодка дейкпи? Колодка. Эндиче дал азыр мынаки мындай сөздөр бар. Дворник. Барлыгыбыз дворник дейбиз, э? Машинанын дворниги дейбиз. Ал негизинде спортко. Спортко? Спортко. Спрат го, э? Спрат. Рас го, келет. Казак тили simple болу керек го, жеңил. Оңай болу керек. Иә. Бірақ андай балкон қылтыма дегенге енді мен келіспеймін ше. Иә. Кегізді. Фонтан шаптырма ше. Иә. Баклажанды айтпай қояйын. Баклажан бөлек әңгіме. Бананды айтпай қояйын. Сондықтан кегізді қиындатып жіберетін жерлер бар. Олжас дұрыс айтады. Қазақ тілі қолданысқа оңай сөздерден құралу керек. Әсіресе техникалық салада. Мысалы, сенсор. Сенсор енді ағылшынның сөзі, ол сенсор деп қолданам, қазақша баламасы сезгек. Сенс сезу. Тезгек. Сезгек. Оңай. Сенсор. Қандай күшті? Сезгек арқылы менің машинам автоматты түрде өзін-өзі тұраққа қояды. Күшті. Дәл солай. Жақсы естіледі ғой. Неге қолданбасқа? Иә. Подвеска. Подвеска аспа. Аспа. Міне, аспа деген подвеска, оңай, подвеска деген сөзден жеңіл ғой, аспа. Иә, төрт ақ әріп. Подвеска, қарасай, подвеска, қанша әріп. Менің машинамның аспасын көріп жіберіңізші, болды ғой. Тамаша, оңай, жеңіл. Так, сонымен қатар, передний фара же, фара. Жарық шамы. Жарық шам. Немесе жай ғана шам десек те болады. Машинамның шамы. Бірақ шатастыруға болмайды, артқы шамы емес. Орыстар передние фары, задние фонари дейді. Сондықтан артқы шырағы. Әні артқы шырақ. Алдыңғы шамы, артқы шырағы. Алдыңғы шам, артқы шырақ. Артқысы шырақ. Өйткені ол қат асфишет етпейді ол алдыңғы. Сәулет сүрмейді. Белгі беріп тұрады. Иә, белгі береді, жанып тұрады. Логикаға сай. Тамаша. Барлығы орнымен. Қолданыңыздар, достар. Естеріңізге сақтап алыңыздар. Бұның барлығы өзімізге байланысты, әр қазаққа байланысты. Бұны көбірек қолдансақ, өзіміз мына тұрмыстық деңгейде қазақ тілін қолдана бастасақ, оның аясы да кеңейе түседі. Әсіресе техникалық салада. Сонымен панель. Панель енді. Панель ғой, халықаралық сөз, иә. Жалпы сен үшін интернет па, ғаламтор ма? Интернет тиімдірек. Бүкіл әлемде интернет, оны ғаламторлы қажеті жоқ. Интернет болып қала берген дұрыс негізінде. Жалпы үлкен өзгерістер қажет қазақ тіліне. Тіл деген ол тірі организм сияқты үнемі өзгеретін нәрсе. Бұл жерде үлкен реформа керек. Сондықтан қатып қалған дүние жоқ. Кей кезде тіпті кәдімгідей шашал десе бас алып барлығын аудара берудің қажеті жоқ. Иә, тіл комитеті жұмыс істесе бәрі жақсы болады. Иә, сондықтан іске сәт тіл комитеті. Рөл немесе меңгерік. Тізгін. Тізгін деген керемет қой, иә? Иә. Машинамның тізгінін қолыма алдым. Одан ары кетейік па? Жүген. Машинаң жүген. Поворотник қалай? Бұрғыш шамдар деп айтамын енді. Бұрғыш? Ыңғайсыздау сөз маған. Бұрғыш шамы. Бұрғыш дей салса ше? Бұрғыш болады қысқа айтуға. Бұрғыш шам. Бұшы. Бұшысын жағып, дұшыға келдім деген. Так, тағы ары қарай. Глушитель. Мен бұны мұржасы деп айтып жүрмін, мен кішкене. Мұржа. Мұржасы. Сәл келмейді деп ойлайсың ба? Енді мұржа, енді жаңағы самауырмен байланысты нәрсе ғой. Бірінші кезекте. Бірақ ананың шығып тұрғаны және түтін шығарғаны дәл мұржа ғой, сондықтан мұржасы деймін. Машиненің мұржасы. Оп оңай. Лобовое стекло дейді, лобовое не дейміз? Алдыңғы терезе. Алдыңғы терезе, иә? Мысалы алдыңғы әйнегі. Кейбіреулер оны лобовое деп жүр оны. Лобовое? Лобовое, басында айтпайды. Міне алдыңғы терезе дей беріңдерші. Рахмет олжас, осы... Керемет тамаша. Ештеңе өндірісте қатысым жоқ дейсің бе? Тамаша қандай сөздерді ойлап таптың? Оп оңай. Қазақ тілі бай ғой, ең бай тілі әлемдегі.
Неге соны жасамасқа? Неге соны жасау керек? Негізі енді шағын фантазияға жол берейік. Жалпы өзіміздің қазақстандық марка шығуы мүмкін бе? Қалай ойлайсың? Жаңағындай жинай салу емес, басқа марка емес. Қазақтың атауымен арғымақ, тұлпар деп па? Иә, жобалап. Оның дым пайдасы жоқ. Неге? Қайтадан халық неге дейді? Өйткені бүкіл комплектующийлер шетелден келеді. 99%. Иә. Біз ананың болтын Қазақстанда 1000 теңге шығарған кезде, сол болттың 1 тоннасын Қытайдан ала салуға болады. Сонда біздің ақырғы құны қандай болады біздің машинамыздың? 48 миллион ба? Өзбектер шығарды ғой. Nexia-ны Ravon қолып шығарды. Ақыр аяғында бұл болмайды деп қайтадан Chevrolet-ге көшті. Яғни тиімсіз ғой. Тиімсіз. Бізге тиімдісі осы жақта дайын дұрыс брендтермен жұмыс істеу және өндірісті жолға қою. Не істесең де міндетті түрде бүкіл әлеммен қатынасың болады ғой енді тіпті жаңағы. Иә, автомобиль деген ол оңай сала емес қой, оның миллиондаған детальдар бар. Және әлемдік брендтер бар. Біз одан сатып алмасақ машинамыз дұрыс болып шықпайды. Олардан сатып алуға тура келеді. Кей кезде тіпті бір шағын бір Малайзияда жасалған чипке байланысты болады. Болмайтын детальдарды біз шетелден сатып алуға тура келеді. Жаңа шамды да мысалы Қытайда құяды әдемілеп. Оның Қазақстанда өндіру үшін көңгі бір шағын зауыт керек, ана шамды жасау үшін. Өйткені оның технологиялық процестері бар, миллион операция. Оның бәрін біз Қазақстанда жолға қоймай өз брендімізді шығара алмаймыз. Бұл утопия. Одан да Toyota-ның зауытын Қарағандыда қойсақ керемет болады. Құдай қаласа. Ал өзің қандай машинамен жүресің? Мен Toyota ғана Chevrolet Tracker алдым. Бұл компакт кроссовер. Қозғалтқыш күш көлемі 1 литр, 3 цилиндр, 180 ньютон-метр момент береді, 125 жылқысы бар. Қалаға болатын моножетекті автомобиль. Ал келіншегің? Келіншегім өкінішке қарай машинамен онша дос емес. Сеодан да екі балаға қарап шайым дайындай берші дедім. Дұрыс. Қошеметтері қаз. Күште бір характеристикасын айтса, сондай машина алғым келеді е, кәдімгі. Иә, кәдімгі дейм. Мен ойланып қалдым жаңа. Мен ол жас бекерден бекер алған жоқ бұл машинаны. Оны біргенде жеткіліксіз, қалаға үшінде пұлған дегенде. Кәдімгі алғым келіп кетеді. Жалпы өзің бала шағалысың е? Иә, екі кішкентайым бар. Өзің Алматыдансың. Алматы облысында туғам, кішкентайымнан Алматыда өстім, иә. Ал келіншегің? Келіншегім Мәскеудікі, Росучет. Росучет. Мәскеудің қазағы ма? Мәскеудің қазағы, қазір утилизациясын төлеп, көк паспорт алайын деп отырмын. Қошеметтеріңіз. Қалай енді мысалы қазір көптеген біздің отандастарымыз Грузияға, Арменияға жан жаққа барып машина алып келе жатады. Желтоқсан оқиғасынан кейін утиль алымға 50% жеңілдік жасады. Тиісті органдар бірінші кезекте утиль сбор деген ол қорғауыш механизм шетелдік шроттан. Мәселен Ресейден. Утиль сбор болмаса қазақтар Ресейден ескі көлікті әкеле беруші еді. Олардың ешқайсысының тіркеуі жоқ. Егер ол адамды қақса да есін таба алмайсың ғой. Новосибирсктің Ивана соның атында. Кім қаққан, қалай қаққан. Сосын олар ешқандай евро талаптарға сай емес көбінесе. Тіпті евро 3-ке де сай келмейді. Сондықтан бұл қорғауыш механизмі. Бірақ қазір аса құлшынып жатқан адам да жоқ Ресейден көлік әкелуге. Қазіргі бағыт Грузия болып тұр ғой. Енді тиімді ме сол? Жалпы менің де ойым болған. Сәл тиімді. Сәл. Барған адам миллион теңгедей отады, бірақ машақаты қанша келген соң? Документпен жүгіріп көр. Ол документпен жүгіресің. Ол жете ме Қазақстанға? Жете ме, жетпей ме деген сұрақ бар. Яғни риск көп е? Иә, жеткізуіне 1500 доллар төлеп тұрсың. Ол жолда төңкеріліп қалсаш. Ал ең сорақысы, сен білесің де, ол машина соғылып жасалған. Аха. Және гарантиясыз, мәңгілік. Яғни гарантиясыз. Оны 1 миллион жобалап ротатын шығарсың, бірақ оны келесің, документ, куәлігі бар. Оны жууды айтсай, жууына кетіп қалады ғой оның барлығы. Әкелген соң барып, airbag салатындар бар ғой.
Бәрі ашылып қалған ғой кәдімгі Америкада қатты соғады адамдар. Яғни бір қатты тиімділік жоқ сырттан қазір. Қатты тиімділігі жоқ, иә. Оның бәрін түсіндіріп мен бағдарламада айтқам, келісетіндер келісті, келіспейтіндер келіспеді. Енді біз қақанес айтуымыз керек. Бәрекелді. Дәл қазір саған шағын бір ұсыныс бар да, енді сен өзің кез келген автокөлікке сараптама жасайсын, байқағанымыз кей кезде тіпті ішінде әзілдері бар байқадың ғой, Ереке. Әзілдері бірақ андай түрі дым өзгермейді да, бірақ андай серьезный түрмен айтады да. Дегенмен ол жердегі әзілдерді де біз бағалап үлгердік, керемет. Дәл қазір саған шағын ұсыныс, адамдарға, танымал адамдарға сараптама жасап көрсең, талдау жасап көрсең, дәл осы автоблогинг стилінде. Көреміз бе? Қызық болайын деп тұр. Көрейік. Кеттік, сонымен қошеметтеріңіз. Аха. Қайрекемін, Каен ғой жүрген. Каен. Алдыңғы оптикасынан белгілі ғой. Бұның қытайлық аналогы бар, Ернар Айдар деген. Тура осыған ұқсас, бірақ комплектациясы төмендеу. Бәрекелді. Так, келесі. Бұл кісі енді мықты жиынтықта екен, қауіпсіздік системалар мықты, аэробектері жақсы екен. Бәрекелді, жалғастырайық, так. Нұрболат Абдуллин. Кешірім өтінем, мен эксперт емеспін де, өнер саласында мына кісіні танымаймын, бірақ кондиционер жоқ екен, үнемі терезесін ашып жүреді салқындату үшін. Бұл не? Кондиционері жоқ. Эйрбагы ашылып кеткен. Сондай болады. Келесі. Диета кезетте Жаслан Базарбаев деген жігіт. Мынау енді 5-5 компрессор ғой. Көп жейді. Бір айтармын. Көп жейді, көп жейді, май көп жейді. Так, Қазақстан футбол құрамасы. Енді бұл жігіттер мықты. Кезінде запчастары шетелдік еді, қазір локализацияға көшті. Қазақстандық ойыншылар өте көп. Тесла сияқты соңғы сәттерде жіберіп алатын команда ғой. Браво, қошеметтерге! Келесі. 91 тобы. Бұл... Eagles! Бұл кореялық софт және машина комплект, ал өндірісі Қазақстаннан. Қазақстанда жасалған. Қазақстанда жасалған, керемет. Бұл Росучет, таяуда утилизациялық алымы төленген таза. Таза. Елена Рыбакина, қошеметтеріңіз. Росучет. Келесі. Мына Нора Джерута атты біздің спортшы. Тренировка жақсы екен. Ресурсы мықты, көп жүреді. Ұзақ жүреді. Ұзақ жүреді. Сынбай жүреді. Жылдамдығы мықты. Негізі жетісайдың қызына ұқсайды өзіміздің қара домалақ. Құрметтеріңіз. Келесі. О, күшті сүйретті таңдаған екен. Красавчик видеосы ғой. Ерекен. Бұл Желтоқсан деген әншінің репликасы. Қошеметтеріңіз, керемет. Ал жалпы, Олжас, сіздің автокөліктеріңізде, үйде, өзіңізде қандай дөңгелектер, қай фирманың дөңгелектері? Мысалы, мәкеңде қалай? Менде Йокохама. Йокохама, менде де Йокохама мысалы. Төртеуі де Йокохама? Мен төртеуі де Йокохама. Алды Йокохама, арты Йокохама. Менде төртеуі запас қысымен Йокохама да. Қысқыма бәрі. Қазір жазғы, тағы қысқысын алып қойғам тағы төртеуін. Е, онда тамаша. Ерекең жазғысында, қысқысында багажникінде ұстап жүреді ғой. Солай болу керек. Бәрін. Сондықтан Йокохама дөңгелектерін алыңыз. Жарнама алып кетті ма? Иә. Қазір. Мықты интеграция. Айтып қоймаңдар ма, мен Йокохама деп айтушы едім, мен дөңгелегім. Давай қайттан көрейік, давай. Жалпы ол жеке көлігіңізде дөңгелектер қандай? Йокохама ғой. Керемет Йокохама, мінекей. Нағыз
автоблогердің өзі сонда сол дөңгелектерді. Менде де екі оқама ғой, ереке. Сізде де міне, ох, ё-моё. Ө, біреу емес, төртеуі де екі оқама. Төртеуі де екі оқама? Алды, арты, екі жағынан запаска, төртеуі де зимний. Менде жазғысы да, қысқысы да екі оқама. Менде көктемгісі, күзгісі де бар ғой. Мен әйеліме білесің бе, туған күніме не сыйладың? Не сыйладың? Екі оқама дөңгелектері. Каспийме жібереді, ұмытпайсыңдар ғой. Ол уже реклама, Каспий деп айтуға болмайды. Сары карточка ма деймін ба? Сары карточка. Негізінде сіз көптеген нәрсеге сараптама жасайсыз, талдау жасайсыз. Ал дәл қазір біз сіздің жолыңызбен жүріп келе жатқан, жаңадан бастап келе жатқан бір блогерді таптық. Ол да сараптама жасағысы келіп тұр, бірақ мәшінеге емес, Олжас Оқастың өзіне. Қарсы алыңыздар. Жақын достарым, қасында, қасында. Ассалаумалейкум. Кешіңге барамыз енді. Ассалаумалейкум, айсыздар. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Брадан, сізді болама ортаға? Әрине. Мен де жас блогер едім, тоже разбор жасап үйреніп келе жатырмын. Ал достар, ондай болса, Олжас Оқасқа шоу, иә? Тамаша. Ал болса, ондай болса, дайынсыздар ма? Кеттік! Так, Олжас Оғас, 91 жылғы, маркасы қазақ. Аха. Кожасы рожа. Ну, не ма? Оригинал кожа ма? Дәл солай. Бәсе терлеп тұр. Или алькантара ма? Жас термантин. Ааа, міні. Так. Не крашены. Ну, бір рет биті, содан бері екі баласы бар. Алдыңғы жетекті, артық емес. Толғы алдыңғы жағынан ұрылған. Так. Так. Ремень тағылмаған. Капот ашып көрмей қойын, бәрі нормально ғой, ешті. Жақсы, жақсы. Май ағылатқан жоқ. Май ағылатқан жоқ па? Самый главный. Так, тұмар тақпайсың, да? Жоқ, жоқ. Страховкасы жоқ. Өтті, өтті. Не ғой? Мына көріп тұрсың ба, брат? Мынаны. Қолында. Мынаны көріп тұрсың ба? Көріп тұрмын. Ближний, дальний работает. Лазерлік оптика ба? Лазерлік оптика ма, өз сөйлейтін деп онда. Оңға қараш, брат. Солға қараш. Гура істеп тұр. Так, үйің бар ма, брат? Почти бар. Машинаң бар ма? Машина бар. Каспийде 10 мың теңге бар ма? Бар, саған бар. Состояниесі нормальный. Не ғой, брат? Не? Чи? Газы нормальный. Тез от алады. Көрдіңдер ғой. Стартер жақсы дейсің. Стартер жақсы. Все, ренжіме, брат. Иә? Тормозы да жақсы. Жалпы, Олжас Оғаш жайлы айтатын болсақ, состояниесі идеальный. Бағасы өте қымбат. Бірақ алам деушілер болса, ренжімеңіздер, Олжас Оғас сатылмайды. Қошеметтеріңіз, құрмет достар! Ал, рахмет, осындай бір кіші кірім обзор, шоу. Рахмет. Рахмет, Бек Сұлтан. Қошеметтеріңіз. Бұдан кейін өміріңде ешқашан шоу дегенмен айналыспа. Қошеметтеріңіз, Бек Сұлтан. Ендіше, Олжеке, бүгін кешіміз көрермендерге өте пайдалы ақпаратқа мол болды деп ойлаймын. Өз атымыздан Олжас сізге деген құрмет шексіз біздің тарапымыздан. Себебі сіз тек қана, жаңа өзіңіз айтқандай, тек қана белгілі бір салада блог жасамай, сонымен қатар ағартушылықпен жалпы біздің мәдениетке, тілге деген үлесіңіз көп деп санаймыз біз өзіміз жеке. Сондықтан сізге тілеріміз, осы жолдан таймаңыз. Қысқаша айтқанда тек сәттілік тілейміз. Рахмет сіздерге. Сіздерді әрқашан жарқырап, жандырып жүре беріңіздер. Достар, автожурналист болсам да айтайын, автомобиль өмірдегі ең маңызды нәрсе емес. Бастысы баспана, отбасы. Бәрекелді. Қазақлар бағдарламасына Олжас Оғас, қошеметтеріңіз.